Баршаңызга сәлем. Бүген сезләр менән осындай өте үлбірегін қаттамаш сайтын боламыз. Қараңыздар, керемет. Егер де менің рецептім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, коммент жазып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар. Қамырлы үшін 150 грамм су керек. Уксустан 1 чайный ложка керек, 10 грамм туз керек, 2 столовый ложка майонез керек, және 300 грамм алдын ала электрик тұздың 10 керек. Осының бәрін араластырып қамырлаймыз. Бірінші тұзым сап алам. Сосын суымды құям. Майонез салам. 1 чайный ложка уксус құям. Ben arlastıram. Mayonez jaqsı arlasqandan keyin. Usus bizde qamırğa qıtırlaq bolu üçin kerek. Onımızı birtindep salıp jaylap qozğaymız. Qamır ek qatty bolmau kerek. Ek qatty jumsaq qolmau kerek, ortaşa bolu kerek. Osa jaylap birtindep salıp кейін қолдың көмегімен илейміз. Қамыр мына. Бұл жұмсақ болу керек. Қамырымызды екіге бөліп аламыз. Еуі әдемі қанған. Қамырымыз жуылып алдық. Енді шамалы-шамалы оқтаудың көмегімен жайлап шығарғанша осылай қамырды оқтауға орамай дөңгелетіп айналдырып жаямыз. Қамырымызды соңына дейін жайып алғаннан кейін оқтауымыздан алып сары майымызды қатты ерітпей осындай қоймалжан қылып қамырымызға бір келіп жағып аламыз. Жақсылап жағу керек. Қамырымызды осылай бір қашықтың көлемінде кесіп аламыз да үсті ораймыз. Орағанымызды қайтыран екінші кескенің үстіне ішіне салып, оны ораймыз. Сонда біздің слойларымыз, қатымыз көп болады. Қаттамамызды. Сөйтіп екіге бөлеміз бір орағанымызды. Қалғандарын дәл осылай кесіп тілгілеп аламыз да. Мында осы шерсті орап. Екіншінің ішіне салып, оны да осылай ораймыз. Осылай дайынға аламызды. Дайындаған қамырымызды 1 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Холодильниктен қамырымызды шығарып, осылай қолымызбен басып-басып қаттаманы көлемінде деп жаятын боламыз. Үстіп бәрін жайып алдық. Енді пісірсек болады. Табамызда қызып тұрған майға осылай салып пісіреміз. Қаттамамыздың бетін екінші жағына айналдырып осылай қуырып аламыз майға. Осылай әдемі көтеріліп пісті. Қаттаманың бәрін осылай жақсылап қуырып алдық. Әдемі қызыл пісті. Достар, егер де менің рецептім ұнаса, каналыма тіркеліп, коммент жазып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар.